Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда облыстық және аудандық фермерлер одағы құрылды. Жаңа ұйымның жұмыс аясында ет өнімдерін дайындауды дамыту мәселелері қолға алынбақ. Облыстық әдеп кеңесінде мемлекеттік қызметкерлердің өз міндеттерін дұрыс жүргізбеу мәселелерін талқыға салды. Өңірімізде тәуелсіздік мерекесі қарсаңында марапаттау рәсімі өтті. Қарағандыда облыстық және аудандық фермерлер одағы құрылды. Жаңа ұйымның жұмыс аясында ет өнімдерін дайындауды дамыту мәселелері қолға алынбақ. Облыс әкімдігінде өткен аппарат жиынында ауыл шаруашылығы саласындағы осы және басқа да мәселелер талқыланды. Аппарат жиынында мәлім болғандай, Жаңарқа ауданында шаруа қожалық басшыларының отырысы өткізілген. Ол басқосуда аймақтық және аудандық фермерлер одағы құрылған жарияланды. Осындай шаруалардың басқосуы өзге өңірлерде де жалғасады. Аталмыш ұйым фермерлердің құқығын қорғап, ауыл шаруашылығын өркендету мәселелерін талқылайды. Бұрын фермерлер одағының өкілдері бір-екі ауданда ғана және облыс бойынша бір ақ адам болатын. Енді аудандық және облыстық кеңестердің ашылуы алдағы уақытта әкімшіліктермен бірге жұмыс атқарып, фермерлердің құқықтары мен мүдделерін қорғайтын, ауыл кәсіпкерлігін дамытудың өзекті мәселелерін талқылайтын ортақ алаң құруға мүмкіндік берді. Сонымен қатар жиында облыс әкімінің орынбасары Серік Шайдаров өңірдегі ет өнімдерін өндіруді дамыту жайында баяндап берді. Айтуынша, аймағымызда 800 тонна ет экспортқа шығарылған, ал Абай, Ақтоғай, Ұлытау аудандарында бұл жұмыстар баяу жүргізілуде. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жергілікті әкімдерге ет өнімдерін экспортқа шығару мәселелерін шешуді тапсырды. Сонымен қатар аймақ басшысы азық-түлік бағаларының өсіп бара жатқанына алаңдайтынын атап өтті. Цены держите. Бағаны ұстап тұрыңыздар. Серік Жаманқұлұлы, сала басшыларымен жергілікті әкімдермен жұмыс істеңіз. Тауар құнын күнделікті қадағалап тұрыңыз. Облыста агроөнеркәсіп кешенін дамыту шаралары жоспарлы түрде атқарылып жатыр. Соңғы 10 айда ауыл шаруашылығының жалпы өнімдерін өндіру өткен жылға қарағанда 6%-ға асты, яғни 233 миллиард теңгені құрады. Енді асыл тұқымды аналық басты шетелден тасымалдау жұмыстары қарастырылуда. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облыстық әдеп кеңесінде мемлекеттік қызметкерлердің өз міндеттерін дұрыс жүргізбеу мәселелерін талқыға салды. Атап айтқанда, Теміртау қалалық сотының канцелярия меңгерушісі қарамағындағы қызметкерді еңбек демалысына кетуге заңсыз рұқсат берген. Әдеп кеңесінде мансабына қарамай шағым түскен кез келген мемлекеттік қызметкердің ісі қаралады. Бұл жолы құқық қорғау органдары мен сарапшы мамандардың жүргізген жұмыстарының нәтижесінде Теміртау қалалық соты қызметкерінің ісі қаралды. Онда қалалық соттың канцелярия бөлімінің меңгерушісі Александра Гринкова қарамағындағы сот Качубейдің жұмыс уақытында болмауына себепкер болған. Қызметкерді демалысқа жіберуді әкімшілік сот шешеді. Мұнда өтініш кеш түсіп қалды. Содан кейін ол кісінің жағдайына қарап шешім шықпай жатып, еңбек демалысына жібердім. Александра Гринкованың қызмет барысындағы әбестігі үшін ескерту берілу тиіс немесе жұмыстан шығу жазасы тағайындалу қажет. Гринкова өзінің заңсыз әрекеті арқылы мемлекеттік қызметке нұқсан келтірді. Ол үшін не ескерту жарияланады, немесе жұмыстан шығуға шешім шығады. Мен сіздің бірінші рет қателік жіберуіңізге байланысты ескерту беруді ұсынамын. Әдеп кеңес жөніндегі жиында өңірдегі департамент пен басқарма өкілдер 5 баяндама оқыды. Отырыста мемлекеттік қызметкерлердің қызметтік этиканы сақтауы, сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, әрі тиісті заңдылықтарды орындау және мемлекеттік қызмет саласындағы жүргізіліп жатқан жұмыстар қарастырылды. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірімізде тәуелсіздік мерекесі қарсаңында марапаттау рәсімі өтті. Аталмыш шарада экономика мен әлеуметтік дамуға өз үлесін қосып, өнер мен спортта табысқа жеткен 40-тан аса ел азаматтары облыс және Қазыбек би атындағы аудан әкімінің құрмет грамоталарымен марапатталды. Бүгінгі айтулы күнде марапатқа ие болғандардың бірі Сейдуәлі Нұржан. Ағымдағы жыл спортшы үшін айтарлықтай табысты болды. Ол Швецияда өткен джиу-джитсудан әлем чемпионатының күміс жүлдегері атанды. Аймақ басшылығының тарапынан иеленген бұл марапат байрағымызды көкке көтеріп, еліміздің намысын қорғаған ердің жігерін қамшылай түспек. Осы бүгінгі медам барлық қазақстандықтарды шын жүректен спортшылардың атынан құттықтаймын. Біздің спортшыларды осылай ескеріп атқан Қарағанды облысының әкіміне алғысымыз шексіз.
Бүгінде шахарымызда 45 мыңнан аса зейнеткер бар. Олардың ішінде қоғамның өркендеуіне әлі де болсын үлес қосып жүргендер аз емес. Осында ел ардагерлері бүгінгі жиынға арнайы шақыртылды. Ұйымдастырушылар үлгі тұтарлық жандардың ерен еңбегін насихаттауда мұндай шаралардың маңызы зор екендігін айтады. Бүгінгі жиынға келушілер еліміздің өркендеуіне елеулі үлес қосқан азаматтар. Олардың еңбектері қашанда ескеріліп басқаларға үлгі болуы тиіс. Баршаңызды келе жатқан тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Шара соңында өңіріміздің талантты жастары домбырамен күй шашып, еліміздің дамуына сүбелі үлес қосқан үлгі тұтарлық азаматтарға мерекелі көңіл күй сыйлады. Бұл жиын еңбектері еш ескерусіз қалмайтын ел азаматтарын еселеп рухтандыра түскені сөзсіз. Фатима Култаева, Сергей Высоков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанда телеарнасы. Ал облыстық сот өкілдері студенттермен кездесті. Қарағанды мемлекеттік университетінде өткен жиында жастар сот құқықтық реформа жайында кеңінен ақпарат алды. Сондай-ақ сот төрелігінің жеті түйіні жобасы түсіндірілді. Бүгінгі күні мемлекет жас ұрпақтың дамуына ерекше көңіл бөлуде. Келер жыл жастар жылы деп жарияланғаны да бекер емес. Басқосуға жиналған облыстық сотының судьялары студенттерге елбасы жолдауында айтылған маңызды міндеттер мен сот құқықтық реформаларды кеңінен түсіндірді. Мұндай шара облысымыздың қала мен аудандарында да өткізілетін болады. Заң факультетіндерінің студенттерімен кездесуге арнайы біздің бағдарламамыз негізінде елбасының жолдауына байланысты түсіндіру. Қазіргі біздің елде сот реформасын жаңғыртып жүріп жатыр. Белгілі жеті түйін деп аталады бағдарлама бойынша. Әрине қазіргі заманның ыңғайына қарай сот жүйесіндегі жұмыстарды жетілдіру мәселесі. Ендігі жылы Құдай қаласа жастар жылы деп отырмыз. Мағжан Жұмабаев айтқан, мен жастарға сенемін деп. Сол сенімге ие болу үшін, сол сенімді ақтау үшін әрине білім керек, біліктілік керек. Оның бәрін тек қана кітаптан оқу емес, көз көрген, жүрекпен сезген адамдармен пікірлесіп сұхбаттасу керек. Сондай-ақ жоғарғы соттың кешенді жұмыстарының арқасында сот жүйесінде заманауи ақпараттық технологиялар қолданыла бастады. Медиацияны дамыту, азаматтық сот төрелігін жетілдіру және сот кабинеті сервисі қазіргі таңда іске асырылып жатыр. Өз кезегінде болашақ заңгерлер мұндай жаңашылдықтар мамандықты тереңірек үйренуге мүмкіндік беретінін айтады. Кәсіби маманнан алған кеңес дұрыс бағдармен білім алуға сеп болатынына да сенімді. Құқық саласы өзіме жақын мамандық болғаннан кейін таңдап отырмын. Бүгінде заңнамада жаңашылдықтар өте көп. Соларды дұрыс меңгере отыра, біз жұмыс жасауымыз керек. Мемлекет басшысы келер жылды жастар жылы деп жариялады. Сол себепті де барлығы біздің қолда. Кездесуге келген судьялар өз баяндамаларын оқып, кеңінен ақпарат берді. Жастар заңнамадағы жаңашылдықтармен қатар өздерінің болашақ мамандарына қатысты сұрақтарын қойып, жан-жақты жауап алды. Айжырқы Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жас өнерпаздарда тәуелсіздік мерекесіне арнап концерт қойылды. Балалар мен жасөспірімдер сарайында өткен салтанатты кеш бүлдіршіндердің шығармашылығын шыңдауға бағытталған. Гала-концертте 18 мемлекеттік және жекеменшік балабақша тәрбиеленушілері мен облыстық байқаулардың жүлдегерлері өз өнерлерін көрсетті. Бүгінгі бақытты ұрпақ еліміздің ертеңі атты мерекелік кеш елімізді тәуелсіздік мерекесі қарсаңына орай ұйымдастырылды. Бұл іс-шараның мақсаты ұлттық құндылықтарға негізделген мәңгілік ел идеясын іске асыру шеңберінде мектепке дейінгі жастағы балалардың шығармашылығын қолдап, рухани жаңғыру бағдарламасында қойылған міндеттерді іске асыру болып табылады. Ұйымдастырушылар концертке 90 айының алғашқы 10 күндігінде өткен фестивальдің үздіктерін іріктеп алған. Бұл мереке өткізілмес бұрын біз Қарағанды қаласы бойынша барлық білім ұйымдарының, мектепке дейінгі білім ұйымдарының арасында іріктеу кезеңін өткіземіз байқау ретінде. Ол іріктеу кезеңі бізде 4 мен 7-ші желтоқсан аралығында өткен болатын. Бүгінгі күні ең үздік деп танылған балабақшалар осы сахнада өнерлерін көрсететін болады. Аталмыш шарада Айналайын, Еркетай, Ақбота, Балбөбек сынды балабақшалар мен Ақжарқын, Алтын Бесік атты мектепке дейінгі жекеменшік мекемелерінің тәрбиеленушілері қатысты. Жас өнерпаздар 4 номинация бойынша өз өнерлерін көрерменге тарту етті. Сондай-ақ елімнің ертеңі боламын дейтін бүлдіршіндер барша қазақстандықтарды тәуелсіздік мерекесімен құттықтады.
Менін есімім Юлия, мен 5 жастамын. Мен бүгін ән айтамын. Маған ән салған ұнайды. Мен барлық қазақстандықтарды тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймын. Жас бүлдіршіндердің өнері көрермен тарапынан ыстық қошеметке бөленді. Концертте қатысушылар мұмбырала би билеп, сүйікті ертегілерінің желісі бойынша қойылымда қойды. Ал әнші балапандар бағдарламаны одан сайын жандандыра түсті. Әсем Қажыбек, Айдын Жақан, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.